1991 жыл Қазақстан тарихындағы ең маңызды кезеңдердің бірі. Осы жылы еліміз тәуелсіздігін жариялап, жаңа даму жолына қадам басты. Алғашқы жылдары мемлекет экономика мен саясат саласында түбегейлі өзгерістер жүргізді. Ұлттық валюта теңге айналымға еніп, жаңа Астана бой көтерді. Экономика саласында өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, энергетика және инфрақұрылым дамыды. Индустриялық инновациялық бағдарламалар елдің тұрақты өсуіне ықпал етті. Мәдениет пен ғылым саласында ұлттық рухты жаңғыртуға басымдық берілді. Болашақ бағдарламасы арқылы мыңдаған жас шетелде білім алып, ел дамуына үлес қосты. Жаңа мектептер, университеттер мен ғылыми орталықтар ашылды. Қазақстан халықаралық аренада беделді мемлекетке айналды. Ядролық қарусыздану бастамасы, бейбітшілік пен келісім саясаты әлемдік қауымдастық тарапынан жоғары бағаланды. 34 жыл бұл табандылық пен бірліктің, жетістік пен сенімді болашақ.